Шарлым жалғастырамыз. Қалалық сот пен облыс бойынша жеке сот орындаушылары өңірлік палатасы арасында екі жақты меморандум бекіді. Атқарушылық іс жүргізу кезінде татуласу рәсімдері бойынша комиссия құру туралы құжат бұл. Жиынға қатысушылардың айтуынша атқарушылық іс жүргізуде борышкер немесе өндіріп алушы, сондай-ақ сот орындаушылардың арасында туындайтын даулардың салдарынан сот актісінің орындалу процесі созбалаңға салынып жатады. Осының салдарынан сот актісінің құндылығы жоғалады. Ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасына сәйкес екі жақты келісімге келген тараптар осылайша сот орындаушының жұмыс сапасын жақсартып, сотқа түсетін жүктемені азайтуға мүдделі болып отыр. Нәтижесі болып, олмен келіспей жатса, шағымданушы комиссияның өтінішімен де келіспей жатса, комиссия бізге үш жұмыс күн ішінде қабылданған шешімді жолдайды. Комиссияның қорытындысы іске тіркеледі, ары қарай шағымды сот қарай береді. Себебі 5 жұмыс күн ішінде өндіріске қабылдау мәселесі шешіледі, одан кейін 10 жұмыс күн ішінде сот талқылауына дайындық мәселесі бар. Ары қарай тағы 10 жұмыс күн ішінде қаралу. Яғни біз 10 жұмыс күнде талқылау аяқталып біткенше, бұл примирительный татуласу рәсімдері комиссияда қаралып, істің аяқталуы да мүмкін. Сондықтан көп жағдайда бұл істерді қарасақ, сот орындаушының істеген әрекеттерін түсінбей жатады. Болмаса, талқылауға дайындап сот отырысына келген дейін, сот орындаушы өзінің әрекетін аяқтап болмаса, негізсіз тыйым салынған басқаларды жойылып жатады. Яғни ар жағында сот шешім шығарудың қажеттілігі жойылып қалады да, сондықтан сот шешімін шығарғанға дейін бұл мәселені 5 жұмыс күн ішінде сол комиссия арқылы шешуге болады.